Күлтегін. Қадырханның қойнауы, оның өзі бір қиыр, Кергенеу аймағы, оның өзі бір қиыр. Қос қиырдың арасын тек түркінің баласы мекендесін, жайласын, қазандайын қайнасын. Күңді болсын күңдері, құлды болсын құлдары деп, еліме, жеріме, суыма осы бір түркі елі ел болсын деп бастаған ісіміз еді. Түркі оғыз халқының сөзі елі кеткен жер, көкті тәңірі шөкпесе, төменде жер сөкпесе, түркіні кім қорламақ, ектемек, зорламақ? Әкем қаханды хан қылған, шешем қатынды пан қылған, теңдесі жоқ тәңірім, көк аспанның әмірі тозбасын деп, түркілер хан бол деп ел бағына отырғызды тағыма. Бірақ елім бай емес, ерлігіне сай емес. Ішінде майлы қоңы жоқ, сыртында жылы тоны жоқ, аш жалаңаш ел жұртым, қабақтары тұнжыртым, күшікті ит талаған, бәрі жүдеп жадаған, құри ма деп ел өстіп, інімменен кеңестім. Әкем құрап берген ел, ағам құрап берген ел осынау қуғын қырғында кетпекші ме құрдымға?